Сіз жер шарымыздағы бір аурудың түрімен бес-ақ адамның ауырып жатқанын білесіз бе? Мы продолжаем акцию помощи нашей сестре из Казахстана Гульбибе Ахметовой, которая остро нуждается в пересадке. Оның бірі және жерлесіміз Гүлбибі Сүйінішқызы Белоруссия мемлекеті Минск қаласында отбасымен, дәрігердің бақылауымен сол жақта күнелтіп жатқан. Саған дәрігерлердің шешімі бойынша маған өте азғантай уақыт беріліп тұр, яғни 3 ай. Қазіргі уақытта 40 миллион теңге жиналып тұр. Енді қалған 10 миллион теңгесін сіз, біз болып жинап берсек, өйткені пайғамбарымыздың хадисінде келгендей, кімде кім мұсылманның қажетін өтесе, Алла Тағала оның қажетін өтейді екен. Құрметті, қадірлі бауырлар, төменде көрсетілген реквизит нөмірімізге өзіңіздің арнаған садақаңызды сала отырып, осы бейнероликті әрмен қарай таралуына және де осы қарындасымыздың, үш баланың анасы, өзінің ошақ қасына аман есен оралуына сіз, біз болып қол ұшын созайық.